12 жасқа толған балаларға көрсетуге рұқсат берілген. Қалайсың бірсеке? Ибрагим аға көрінбейді ғой. Бақшасында алма теріп жүрген жаңа, кеп қалатын жер кез. Анау Қайрат емес па? Сол ғой. Бері қарай бұрылды ма? Иә. Қашып үлгере аламын ба, үлгере алмаймын ба? Қашқан несі? Болды болды, саспан бірсеке, бұрылып кетті, бұрылып кетті. Бірсеке? Не істеп жатсыңдар? Қашаннан бері Қайраттан қашатын боласыз? Әшінде машинам істеп бер, машинам істеп бер деп қыр соңынан қалмайтын. Иә. Ой, өткенде машинам жасатқан ғой. Сонымен жарты ақшасы берілмей қалған еді. Сол күнде әні беремін, міні беремін деп жүрген кезде ақшаның ыңғайы болмай қалды. Созып алдым да енді. Ыңғайсыз болып жүр. Бермейсің ба, ренжиді ғой. Одан қашпай ақ сөзбен түсіндірсеңіз түсінетін шығар. Түсіндіруін түсіндіріп айттым ғой, бақытының айлығы түссе банкоматына шешіп беремін дегенмін. Сөйтсе не дейді? Жоқ, мақұл деп жатыр ғой. Бірақ мынау жазып алғаннан кейін ба, демалыс болғаннан кейін ба, кімнің бақыттың отбасы ойы ақшасы банкоматқа түсіп жатыр. Сол күнде әні беремін, міні беремін, ертең ар күн деп таза өтірік шығып біттің да. Оған да ақша керек болып жүр ау. Таңертең сені іздеп кеткен осы жерге. Мырзағың қайда, мырзағың қайда деп. Иә? Тура бір сабақ оқымаған бала сияқты алдында сүмірейіп тұра бергенде ыңғайсыз екен. Ыңғайсыз ғой. Қолым ақша түскеннен кейін көзіне братлар көрінсем ба деп ойлағанмын ғой. Мырзеке, келатыр, келатыр. Қарама, қарама. Бері қарай бұрылма. Келатыр, көрген жоқсың сен рахма. Кетсін, кетсін. Апа, такси керек па? Апа, такси керек па? Ай, қой, мінбеймін айналайын, мінбеймін. Ой, керек сізге такси. Мінбеймін айналайын. Апа, міне саңызшы. Жаяу барамын, қой. Ой, тегін апарып тұтайын, жүріңізші. Ой, айналайын. Аяғыңыз ауырып қалады, апа. Қой, айналайын, ей, мінгім жоқ, ей. Жоғаны машина. Рахмет, ей, ой, пырмайшырам. Апа, мінші, мінші. Міне саңызшы айналайын, апа. Ой, бай, құдай, ай. Тегін ғой, тегін апарып тұтайын, апа. Қайреке, ертең тошына. Бүгін кешкі сағат 6-ларда түседі. Қалай алам, солай барып беремін. Шын айтам, ойымдамаңыз. Е, ертең тошына. Тошына. Шынмен. Қайреке, барып беремін. Сонымен балалар үйге тапсырманы жазып алыңдар. Дүйсенбіге шығарма жазып келесіңдер. Мен ұлттық код дегенді қалай түсінемін? Жазып алыңдар, шығарманың тақырыбы мен ұлттық код дегенді қалай түсінемін? Арман, мәди, жазып отырсың ба? Жаз, ертең ұмытып кеттім деп отырмаңдар. Мен ұлттық код дегенді қалай түсінемін? Бәріміз жазып алдық па? Иә. Тақырып түсінікті ма? Иә. Дүйсенбі күні ұмытып кеттім демеңдер. Жазбадым деп келіші болмаңдар. Сабақ аяқталды, сау болыңдар. Қаршығаға? Оу. Сіз көп білесіз ғой, сізден бірдеңе сұрасам бола ма? Әрине. Қаршығаған білмейтін нәрсесі бар ма, айтшы? Сұра? Не сұрайын? Ұлттық код деген не? Не? Ұлттық код. Ұлттық код дегенде... Ол...
Онда код модтарын шоғыладан сұрасай. Біз енді ересек адамдар, енді ол мектептің программасын біраз ұмытып қалдық қой. Ол мектептің программасы емес қой. Ол кәдімгі үлкен адамдардың әңгімесі. Мен сізді бәрін біледі ма деп жүрсем, бұлыңызды мәді естімесін. Жоқ, тоқташ, сен бәрін біледі ма десең, не сұрадың сен жаңа? Басына айтшы. Ұлттық код дегеніміз не? Ұлттық код дегеніміз не? Білем? Ұлттық код білмеген ұят қой. Сен дұрыстап айтпайсың, естімей қалған ғой. Ұлттық код дегеніміз, қазір ұлттық код дегеніміз, білем. Білем ұлттық кодты. Ұлттық код. Ұлттық код. Міне, ұлттық код дегеніміз, жаз. Ұлттық код дегеніміз, әжептеуір жаңғырған қоғамның, жаңа, не да? Қоғамның жаңғырған. Не, өзінің тамыры тарихының тереңінен бастау алатын рухани коды болады. Көрдің бе? Рухани коды болады деп тұр. Не деген мені бұл? Рухани коды болады оның. Жас, маған қарай бермей. Жаңа тұрпатты жаңғырудың ең басты шарты сол жаңа тұрпатты жаңғырудың тұрпаты болады өз. Деп, тұрпатты, бит тұрпаты болады да. Сол ұлттық кодыңды сақтай білу дейді. Міне, ұлттық кодыңды сақтай білу. Не деген? Маған аузың аңқиып қарай бермей. Жас, үлгермей қалсын, мен тез айтам. Онсыз жаңғыру дегеніңізді құр жаңғырыққа айналу оп-оңай дейді. Міне, не деген сөздер? Оп-оңай, да? Қиын емес та? Оп-оңай. Көрдің бе? Қиын емес. Бұл елбасының мақаласы ғой оқып жатқаныңыз. Енді маған осыны түсініп жазу керек. Ой, оқып жатқан жоқпыз ей. Өзім білем ғой ұлттық код. Көрдің бе? Өзің сол бұл өзің түсінігімен жазу керек те, соны әркімнен сұрай бермей. Өзің жазсай ұлттық код білмеген ұят қой. Өзің түсінігімен жазсайсың. Мейді ашып жіберем. Жаңа не әжептеуір пост жазып жатыр. Қайда кетіп қалды? Арман. Тұрсай, сауық қормайдың бе не? Әже, сәл жата тұрайыншы. Әже, сіне сен, мен саған әже емес пұңғым. Тұр. Тұр, Арман. Не жазып сағасыны? Мен ойымша ұлттық код дегеніз күшті бастапсын бірақ. Бір! Мынаған қалған ағайда, не тық бойдыңыз ба не? Бес бет жазып едім ғой. Қайда, бес бетті түс көрген жасын? Ой, бұл түсім екен ғой. Бәсене ақып қат жазып қойдым деймін, бірақ күшті жазған екен. Не жазып отыр екенсің түсінде? Есімде емес. Бәсене ақып тез жазып отырмын деймін. Сабағың қанша еді? 8:15 қапты ғой. 8 ба? Не сабағым? Ұйықтамадың ба тағы біраз? Әлден кешігесің, ертең бизнесмен қайтып айналысасың. Әй, сен әлі үйдемедің. Мен сен шешеңмен әлді қашан кетіп қалды деп жүрмін ғой. Кел, шайыңды ішіп ал. Жоқ, апа, мен сабаққа кешігіп отырмын. Арманжан, тоқташ, кел. Мә, нанға май жағып, варенье жағып қойдым. Бір түстейші құлыным. Ой, құлыным осы. Ой, апа, май. Қарын ашпайды оның. Күнде жолына суын ақша беріп жүр қой. Бала ғой, бала ғой, жаным осы. Ал балалар, дәптерлеріңді шық. Саламатсыз ба, бай, кешігіп қалдым. Кешіріңіз, кірсем бола ма, кір. Қайда жүрсің сабақтан кешігіп? Апай, түнімен ұлттық код туралы шығарма жазам деп, таңертең ұйықтап қалыппын. Ал сонымен ұлттық код деген не екен? Кешігіп жүру ме екен? Тынышталамыз. Ұлттық код туралы шығарманы дүйсенбі күнге беріп едім ғой. Ақыры еңбектеніп жазып келген екенсің, әкел көрейік. Апай, онда дүйсенбі күнге толықтырып әкелсем бола ма? Дүйсенбі күн толықтырып алып келесің. Бірақ түнімен еңбектеніп жазғаныңды қазір көре салайын. Апай,
Мен негіз оны түсінде жазғам. Енді оны есіме түріп, қағазға жазу керек. Тыныштаңдар. Отыр орныңа, кешікпе бұдан бұлай. Кім дайын сабаққа? Нұрлыбай. Тақтаға шық. Дайынсың ба? Мына ескіне болған. Оппа, ассаламу алейкум. О-хо-хо, қалайсыз? Мен сені іздеп жүргеніме қанша күн болды, білесің ба, Мырзахан? Мен де сені іздеп жүрмін ғой. Енді как раз сені таппай жүрмін. Дұрыс болды, жақсы. Жақсы болды, жүрсіз кеттік. Аға, жүр. Мырзахан тоңшына түсті ғой ақша, е? Тоңшына түсті ғой, е? Мұғалімдер абатыр ғой. Көш, көш. Құтылып қалам мен бүгін Құдай қаласа. Көреміз, көреміз. Уайымдама. Ана пин-код сұрап тұр әне. Тоқта. Мынаңға үшінші мәрте дерсең, блокқа түсетін ауын кәз. Ұмыттырмын ғой енді. Сен ә дейін маған ақшаны бермеудің амалын жасап тұрсың ғой кәз, Мырзахан. Бақыттан сұрайсыңшы. Сұраш. Кодыған дейді дейді. Бақыт біліп, кодын ұмытып қала берем. Болмаған бір төртақ саң ғой, соны жаттап алсаң болады ғой. Ой, көтермейді табылар енді, телефон бар, адамның нервісіна тиіп. Алло! Бақыт неге телефон көтермейсіндер сендер, е? Асындыш сразу. Ана банкоматтың карточкасының коды қандай еді? Банкоматтың карточкасының коды. Не? Қалай ұмытып қалдың? Неге ұмытып қаласың сен? Ұмытып қалған несі мұнау, е? Өй, болмағыр төрт санды жаттай алмай жүрсің бе сен? Е? Қандай тарих шоу жүрсің сен, бақыты. Пуй, ұмыт қапты. Не істейміз енді? Банктен алып бересің ламын, жүр. Банктен алған десе, бақыттың карточкасымен қалай алмақшы сен ол? Ол бақыттың карточкасы емес ол, менің карточкам. Екеуімізде бір аккаунт, екі карточка болған мен. Жүр. Солай ма? Түсіндің ба? Е, жүр. Банкке барамыз, патыр-пұтыр шешеміз болды. Болды, жүрші кеттік. Жөндеу жұмыстарына байланысты банк филиалы жұмыс істемейді. Қырсығай. Балай істеші, Мырзахан. Бақыттың карточкасын алып берші болды. Ой, бақыттың карточкасы блокталып қойғаны бір ай болды. Не деген адамсыңдар, жазып жүрмейсіңдер ме бір жерге? Ой, жазып жүргенбіз ғой. Жоғалтып алған жоқпыз ба? Ой, анда сенде қолданамыз өзімізде бір. Ой. Қайрош, лайықшы. Қалай? Тағы бір күн берші. Берші бір күн. Кешке дейін мен кодты іздеп табайын. Таппай қалсаң шал. Ой, таппай қалсам, ерден біреуден қарыз алсам да қайтарам мен. Сүйші. Қайран 20 мың теңге май. Қайрош. Ұят болды ғой. Қайрош. Қайға кетіп сосын жалпы ең алғашқы табысымды нөлден бастадым десем болады, таза. Ол кезде қалтамда көктейін ақша жоқ. Оқуды бітірдік, оқудың ақшасын қалай табамыз деп жүрген уақыт. Бизнес бастауға дейін жалақым, мысалы, мектеп істегенде 5-6 жыл мектеп. Шығыла. Әке, ұлттық код деген не? Қоя түш, қоя түш, қыз.
Әке, ұлттық код деген не? Ой, атасы, барша да мен бас па, е? Әсет! Әй, Әсет! Әй, берге бір! Әй, мен саған қашан айтам? Ой, менің галошымды әжетханаға кимеді қанша айтым саған, а? Өткенде кейіп бардыңды әжетханаға. Әжетханаға меш галошға отырып біттің. Тауқтарға сөбір бар. Әй, немені тастан қаттың нан? Бір құлағына айтқан сөз екінші құлағына шық бұдет. Шаға тауқтарым бар, сыртқасына. Ген бір, су бер. Әй, мен саған қашан айтам? Шаға тауқтарым бар, сыртқасына. Ген бір, су бер. Әсет! Әй, Әсет! Бәке, ассалам алейкум. Қалай, жақсы ба, бәке, аман есен ба бәрі? Жақсы, шүкір, рахмет, рахмет, бәке. Не қой, бәке бір шаруа болып тұреді. Соны, тыныштық, тыныштық. Бір күнге бір 20 мың теңге керек болып тұреді та. Соны, жоқ дейсіз ба? Жарайды, жарайды, жарайды. Жоқ, жоқ, рен жоқ, рен жоқ. Аға, жоқ. Бұл жоқ дейді. Сен мұнада болу көрек. Сұтан сұрайш, жоқ деме көрек өрсі. Алло, Саке? Қалай, Саке, жақсыз ба? Сізден бір күнге... Мадиярға бер қойын дейсі ба? Жарай, жарай, рен шоқ, рен шоқ, жарай да. Алло, қатер әпке? Түсіндім, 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 я. Жоқ, рен шоқ, рен шоқ. Жақсы, жақсы. Бақтыны қалаға кете берем. Ертерек барып кемесең кеш болып қалады, банк жауып болама тағы да. Онда кідіре тұршы мен әпкелерге бірдеңе беріп жүрейінші? Ой, қош, әпкелерге соқпаймын ғой мен. Тіке барып тіке келем. Уақыт жоқ көз. Бейтаққа барам, адам шықса шықты шықпаса. Кете берем өзім жалғыз. Бізбен параллел өмір сүреді, бірақ біз оны көре алмаймыз. Алла бізге сондай жасады, біз тек қана белгілі бір шектеулі нәрсені ғана көреміз, жынды, шайтанды, періштені, басқа затты біз көре алмаймыз. Алла бізге оларды көру қабілетін берген жоқ. Бірақ көрмейді екеніміз деп оларға сенбі деген нәрсе болмайды. Астағфир Алла, субхан Алла, бисмиллахи рахман рахим. Ла илаха иллаллах. Ла илаха иллаллах. Ла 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 ла. Қақтан міндік сен. Әй, өліп қаласыздан қой, сенің кесіріңнен әзірім қалмады ғой. Ой, бисмиллахи рахман рахим. Бисмиллах. Қақтан мен алдым демнің арасында. Ой, бағана есік алдында тыныш жер іздеп машинаға кеп отырған, сосын ұйықтап қаппын. Апаре, бұл көде жазатық қой, сен қасында, бисмилла. Біз қайдамыз? Жүрегім ай. Егер дейді, адамзатқа жын көрінетін болса, адамзаттың жүрегі жынның... Кім айтты қорқты деп? Қорққан жоқпын. Бұрыстай, елі кізейсін де енді кішке. Не деп жазын, одан кейсен? Кен? Ойбай! Аке, абайлыңыз! Апа! Біттік мә, біттім, біттім. Мұнан мен енді қайтып жөндетім.
Мына астындагы машинамды сатсам да мен адам кутула алмайм кой. Мэ, битти, кудай урду, кудай урду. Каяктан гана жылт этип чыга калдың сен эй? Сениң да апайың кызга экен сабак бастаганда чыгарма жаздырган. Мына машинамды мен кутула алмайм кой. Менен кайтып кутулам, менен кутула алмайм кой мен. Мына менин өмүр бакы корага кирдим о мен. Эй, баурум, ассалому алейкум. Бәрі дұрыс па? Ассалому алейкум, аға. Аманбыз, аманбыз. Үлкен жолға қатты шығып келе жатсың. Бағанадан байқап келе жатырмын. Бір жерің ауырып келе жатқан жоқ па? Жоқ, ішерім ауырып тұрған жоқ. Бір жерде қатты уайымдап келе жатырмын бірдеңені. Кешіріңізші, қайталамаймын енді. Әдейіміз, әдейіміз. Бәрі дұрыс па? Бәрі дұрыс. Қайда шақырмай ақ қойыңыз. Өтейін. Бәрін төлеп беремін. Дүниенің құны емес. Машинамды сатсам да құтылам аға. Уайымдама, уайымдама. А батырмамын ба? Уайымалы да жарайсың. Басы осы. Бұл темір. Темір реттеледі ұстасын алып барсаң. Біз адамбыз. Темірге бола үлкен жолдың бойында бір-біріміздің көңіл күйімізді түсірсек, біздің адамдық қадір қасиетіміз қайда қалады? Былай қылайық, аға. Сіз еш әуре болмаңыз. Әрқайсымыз өз машинамызды өзіміз реттеп алайық. Жақсы. Бас аман бол. Рахмет, аға. Жақсы. Жақсы. Мына кісі жақсы кісі екен. Қарашы, ырза болдым. Кәдімгідей ырза болдым мен. Міне мәрттік, міне жігіттік. Мынаның орнында басқа біреу болғанда маған боқтап ұрсып, ақшасын екінші төлетіп алар еді. Қарашы, мен жағдайын түсініп тұрмын. Менің жағдайыма кіріп, мені ойлап кетті. Міне жігіт, міне қазақ. Біздің қазақтың бабалары шамамен осындай болса керек баяғы. Осындай болған деп ойлаймын мен. Көрдің ба? Ұлттық код деген осы. Көрдің ба? Жолда қалдық. Телефон да ұстамайды бұл жерде. Хабая. Бағанағы ұлттық кодын ұмытқан бір екі адамнан басқа ешкім тоқтамай қалды ғой. Ұлттық кодын ұмытқан деген қалай сонда? Ояна тоқтамай кеткендер де. Адам деген тоқтау керек қой. Басқа-басқа қазақ жолаушын жолда қалдырмаған. Тоқтап не көмек деп сұрамай ма еш болмаса? Мына машина өтіп баратыр ғой. Ассалаумағалейкум аға. Уағалейкум ассалам. Қалайсыз? Не болып қалды бауырым? Жолды қарап кеттік. Жаңа бір машинадан су ағып қалдым байқамай. Сөйтсе радиатор жарылып кеткен екен да су ағып қарап кеттік далада. Сүйрейміз ба? Сүйрейік бірақ. Сіз былай қарай кетіп барасыз. Мен былай қарай еді ғой. Біздің ауыл мына жерде жақын. Үйге апарайық. Ертең таңертең жөндемесең бұны жөндейтін жер жоқ қазір. Ой, жеттінде ұят емес па үйіңізге? Енді жеттінде далада қаласыңдар ма? Ана баладан обал ғой. Жүр, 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 жүр. Рахмет аға, бірақ ыңғайсыз. Ой, ыңғайсыз, ештеңе жоқ. Сүйрейміз бұнда? Ал, сүйрейміз. Онда былай қылайық. Ой, аға, рахмет, жоқ. Ой, ештеңе жоқ. Ешкім тоқтамайды көшеде. О, ал. Ал, Мырзахан. Қамырға қара. Иә. Тамақ суық болады. Алыңдар, алыңдар. Бекер әуре болдыңыздар ма? Арман, ал деймін. Мына тамақты тауыспай тұрмайсың. Иә. Алыңдар. Өзіңіз асаңшы. Ала беріңдер, қысылмаңдар. Әй, сендер құдайы қонақсыңдар ғой.
қазақта құдай қонақ ең үлкен қонақ. Себебі оның ар жағында ешқандай есеп болмайды. Таза сауапқа кетіп қалады. Ал, Арман, ал, суып қалмасын. Керемет топты, рахмет құдай, пейіліңізге берсін. Олай ештен етпейді. Әке, сіз бұл кісіні бұрын көргенсіз бе? Жоқ, көрмеймін, танымаймын. Бір жет көрдім. Онда неге бізді соншама құрметтеп жатыр? Енді қазақ деген осындай болу керек те енді. Бұл ұлттық кодқа жата ма? Иә, жатады. Ұйықтап болды, көшелерін жетті. Бекер әуре болдыңыз ау? Қап, ұят болды ау әбден, а сізден? Ұят ештеңес жоқ. Мына жоғарғы жағындағы пластмассасы бар ғой, жарылып кетті. Клеймен жақсылап отырғызып қойдым, қалаға дейін беймарал жетіп аласың бар. Жасап қойдыңыз ба шеп? Жа. Ой-ой, мына. Кешелі бері бар ғой, а. Құдайға қараған адамдар жолығып, жолымның болғанына, а. Жарайды, қазір. Не істеп отырсың? Жоқ. Сап қой қалтаңа. Қалтаңа сап қой. Ата жөн білмейтін жігіт екен деп өкпелеп қалып жүрермін. Ой, ұят болды ғой сізден, а. Ұят ештеңес жоқ. Сенің жолда қалғаныңды көріп тұрып, саған көмектеспесем, вот сонда ұят болатын еді. Ал мынау ешқандай да ұят емес. Ей, біз деген көне шалдардың көзін көрген, обал сауапты білетін адамдармыз. Жүріңдер, жолға шықпас бұрын бір екі кесе шай ішіп алайық одан да. Жүр, інім, үйге. Ой, рахмет сізге, мына. Ыңғайсыз болған жоқ па? Ой, ештеңесі жоқ. Ондай-ондай болады, бәріміз де жолда қалғанбыз ғой. Рахмет, аға. Ой, ештеңе етпейді. Әке, мен жаңағы кісіге әлі таңғалып отырмын. Мен де қатты таңғалып келатырмын. Тіпті ырза болып келе жатырмын. Қандай керемет кісілер, е? Бұндай кісілер музейдің экспонаттары сияқты сирек кездеседі. Жақсы кісі екен. Мен тағы бір нәрсеге таңғалып отырмын. Не болды? Сіз бағана ақшаңыз көп адам құсап, қалтаңыздан әмияныңызды суырып алдыңыз. Оның ішінде бір тиын ақша жоқ. Әй, ақылды балам ай. Сен де байқап қойдың ба соны? Енді амалым жоқ па, не істейін? Енді ана жерде ұялған тек тұрмас. Кішкене ырымын жасадым да. Оның үстіне ол кісінің менен бір тиын алмайтынын 100% біліп тұрмын ғой мен. Бірақ жоқ күш жасап жібердің, а? Жақсы қылдың ба? Негізі орамал тон болмайды, жол болады деп әмияныңызды сыйлап кеткенде тіпті жақсы болар еді. Рас ай, а? Ойбай, неге солай жасамады екен, а? Ай, сенің ұлттық кодтарың менен бұрын оянып жатыр ғой, а? Сонда бұрын қазақтар осындай болса, қазақ хандығында вообще проблема болмаған шығар, а? Енді қазақ хандығы дейсің ба? Ол енді олардың проблемалары сыртта болатын. Өйткені мына жағың Қытай, мына жағың Қоқан, мына жағың Орыс, мына жағың Жоңғар. Олардың іштегі проблемаларға уақытта болмаған шығар. Қазіргі заман тыныш, жұрттың бәрі құтырған, іштері пысқан, бір-бірін түртпек демесе жүре алмайды. Сен не дедің? Қазақ хандығы. Қазақ хандығы дедің ба? Иә. Охо, дұрыс айттың. Не болды әке? Кеттік. Дұрыс, өте дұрыс. Қазақ хандығы қай жылы құрылды? 1465. 1465. Адамдар кодтарына балаларының туылған жылын қойушеді. Ей, әйелің тарихшы болса көрем сені. Қазақ хандығының құрылған жылын код қып қойған сенің мамаң. А мен болса қайта-қайта келем да, Ресейдің құрылған жылын кеп тере берем, тере берем, болмайды. О! Аға, аға,
Ақшаңызды ұмытып барасыз. Ойбай бауырым, рахмет. Оппо, мен миым ашып қалған. Рахмет бауырым. Үндеме қалтаңа сабақ көтсең де білмеймін ғой. Жоқ, жоқ, жоқ. Біреудің мал біреуге мал болмайды ғой. Ой, айналайын бауырым, рахмет. Рахмет саған. Осылай ойлайтын жігіттердің барына ризамын мен. Шын ризамын. Жақсы. Рахмет бауырым. Осы екеуміз түс көріп бара жатқан жоқпыз ба? Мен сенің түсіңде кетіп бара жатқан жоқпын ба? Жоқ. Ей. Міне, нағыз ұлттық коды бар жігіт. Жазсаң осылар туралы жаз шығармаңа. Банкоматтың кодын есіңе түсірсең, ақшаңды аласың. Ал ұлт өзінің кодын есіне түсірсе, одан келетін пайда ұшан деңіз. Апа, қалайсыз? Аман есесіз ба? Амансыңдар ма, мырзахан? Амансыңдар ма? Ой, айналайын. Үйге кіріңдер, қан қайрат үйде. Үйде ма, қайрат үйде? Ай, қайрат. Қалай сөзіңіз, жақсы ба? Ай, түнде қайраттан естім. Қалаға кетіп бара жатып, авария болыпсыңдар ғой, амансыңдар ма екеуір? Ах, құдай сақтасын, аман есен, жақсымыз. Ой, авария дейтін, не авария емес? Кішкене ана жерлерін сырып алдым, былай жақсы. Шүкір, шүкір. Ай, кәдімгідей уайымдап қалдық. Қайрат ай, кел. О, Мырзаға сау болсын екен. Ай, мына Мырзахан сенің қайратқа берешегің бар екен ғой. Иә. Сен осыны алмай қой, мынаны түнімен ұрыстым. Ана Абдразақ марқұм осы тірдезінде мына ағайынның бәрі мәшінемен кірсең ақшасын ама деп айтады екен мына Мырзаханға. Осы Мырзаханның мәшінесіне қанша мәрте міндім, бір рет ақша ғана емес екен. Ай, рахмет апа, көңіліңізге рахмет апа. Ой, балаңызды мен салыстыруға болмайды ғой. Менің ставкам 200 теңге, бұнікі 20 мың теңге. Енді сен мынандай жағдайда жүргенде енді соны бермей ақ қоя сал. Ал мен үйге барып шай қояйын, сендер келіңдер бірге, еріп келіңдер. Мойнымда қарыз болып қалып кетеді ғой. Қарызыңды кештім, Мырзаке. Кештім қарызыңды. Онда міне, жөндеп берші мынаны. Қай жер? Қиылысып кетті анау. Ақысын алдына төлеп қояйын міне. Бос, құдай қаласа мынаны. Ой, пырмай, мынауың адам сенбейтіндей оқиға екен ғой, ә? Айтпаңыз, мысалы маған осында бар ғой, сіз айтсаңыз сенбесем мен. Қосы батыр деп ойлап қалар едім, мысалы ше. Өй, тоқта, мен айтсам неге сенбейсің? Жоқ, сіз түсінбедіңіз, сенбесем де, мысалы, қаршыға айтса сенбесем, мысалы ше. Мүмкін емес қой бұл, мысалы. Қаршыға жарайды енді, мақұл. Қаршығаға сенбеуге болады. Мен саған сенбейтінде бірдің істедім бе? Сіз мен түсініп тұрған жоқсыз, бұл сөзің аңғайы да енді. Мысалы сіз айтсам сенбесем дейсіз ғой. Неге сенбесін маған мен айтсамай? Жоқ, түсінбедіңіз. Мысалы, енді анау мүмкін емес оқиғада, мысалы сізге сенбесем мен. Ой, неге сенбесем мен айтсам? Айтсам шы бұл мынау, нені қандай ма балаңыз? Сенем десең, сізге сенем десең? Өзім көзімен көргеннен кейін сенбесем де біреу айтсам, сіз айтсаңыз ба? Жоқ, сізге сенем. Сенбесем. Сенем. Ел ішінде кең пейілді адамдар көп қой. Қазақтың мінезі сондай қой. Мен оны рухани жаңғыру дегенде көз алдыма баяғы қазағымның мінезі келеді. Соны жаңғырту керек. Кешірімділік, кішіпейілділік, ар-ұят. Міне, осы нәрселер қой қазіргі құндылықтар. Қонақ жайлық, шүкіршілік дегендерде, ә? Қонақ жайлық өз алдына. Ал қонақ жайлық тек әлгі мансапқа, атақ құмарлыққа, жаңағы шашпа төкпеге құрылмау керек. Шын пейілге, адал ниетке құрылу керек. Тоқташ. Сен маған неге сенбейсің сонда? Ой, қоймайды екен десе. Бопты, бопты, бопты. Сенем. Сенем, сенем. Аузыма шығып кет. Сенем сізге. Түке қарап, сенесің сенбесем деп. Апада? Сенеді, сенеді. Неге сенбесін? Дұрыс айтасыз. Ұят, сауап, обал деген осы үш нәрсемен қазақ-қазақ тәрбиелеген ғой кезінде. Дұрыс айтасың, Есен. Есен дұрыс айтады. Ой, рахмет, кеш болып қалды, мен тұрайын. Отырмадың ба? Отырсаңшы, қауын жейміз ғой. А? Қауын жейміз, отырыңыз. Қауын жеген жоқсыз әлі.
Онда отырайын. Ал. Кәне, ал. Олардың бәрі де қазақтың бұрыннан келе жатқан жақсы қасиеттері. Сол қасиеттеріміз қалпына келсе, біз рухани жағынан дамимыз. Мен елбасымыздың сөзін осылай түсіндім, балдапай. Жарайсың, Арман. Қандай әсерлі шығарма жазып келген көрдіңдер ме, балалар? Жарайсың, саған бүгінге 5, отыра ғой. Келесі кім шығады? Әсет, тақтаға. Жастықтың зағындырған шағы бар. Қаттықтың мағыналы мәні бар. Бақыттың кілті табылар. Өлген үйде әңгіме әзімінде сәні бар. Тәрбие тәлімінде дәлі бар. Іздегенімнің бәрі.